Менің есімім Абитаев Қайрат Бақытжанұлы. Жасым 29-да. Тараз қаласының тумасымын. Кинотеатрға келген себебім, кішкентай кезімде көп армандайтын өзімнің маманым еді, кино саласы деген. Киноға түсу, кино көрсету, оған актерлардың суретін жинап деген сияқты қызық бір жағдай болып өтті басымнан. Бір күні ой келді, осы Тараз қаласында негізі кино саласы қатты дамымаған. Соны дамытсам, онда жақсы болар еді деген сияқты. Именно Таразға сол жетіспей тұрған едім. Ешқандай, ешкімге ешқандай нем жоқ, айтатын өкпем жоқ. Өз-өзіме ризамын. Кино саласы өте тамаша деп айтсам да болады. Кей кезде отырып, өзімде көрермендердің арасында отырамын, қараймын. Елдер балашағаларымен келіп отады, ата-аналарын алып келіп жатады. Бізде қазір Қазақстанда да өте жақсы кинолар түсіріліп жатыр ғой қазақша. Ол кісілердің шыққан кездегі жүзіндегі қуанышын айтамын. Балашағаларын алып келіп, бұл жерде спиртное ешқандай сатылмайды. Культура деп есептеледі ғой. Сондықтан бұл жерде барлығы демалады. Солардың әсерімен мен де өзімді көңілді күшті болып отырамын негізі. Ең алғашқы болып ашылған осы заман талабына сай Астана, Алматы болсын, қай қала болмасын, барлығымыз бір уақытта десек болады, бірге бастаймыз. Бүкіл технологияның бәрі солардың нелерімен талабына сай бәрі істетілген. Мен мысалы қазір 50 шақты адамды жұмыспен қамтып отырмын. Ендігі кезекте үлкен проекті күтіп тұр. Осы 1-2 ай шамасында жарық көреді. Ол Тараз қаласы үшін негізі өте болмаған, күтпеген жағдай болады деп ойлаймын. Жаңадан бизнеске келетін жас кәсіпкерлерге меніңше олар көп ізденіп, көп оқу керек. Еріншектікті қою керек. Жалқаулықты тастау керек. Көп әңгімеге ілеспеу керек. Бизнес саласында жүрген кезде мен ойлаймын, адам бірінші тұрғыда өзінің психологиялық түрде өте мықты болу керек, өте дамыған болу керек, қандай да бір соқтығыстарға төзе білу керек. Әр қандай соқтығысқа төзе білсе, ол адам өте үлкен мен деген жетістіктердің басын жетеді деп ойлаймын.